Брент маркалы мұнай бағасы 17% өсті. ОПЕК плюстың бір шешімге келе алмауы мен коронавирус пандемиясына қарамастан соңғы сауда-саттықта оң нәтиже байқалады. Тақырыпты іскердің сайдарында әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова жалғастырады. Ғазиза, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Я шынымен де әлемдік мұнай бағасы қымбаттап жатыр. Кеше Брент маркалы мұнайдың бір баррелі 29,5 долларға, ал WTI маркасы 28 долларға сатылды. Осы сәтте Лондон қор биржасындағы Брент маркалы мұнай бағасы 28 доллар төңірегінде, ал WTI маркасы 26 доллар шамасында саудаланып жатыр. Бұл қара алтын құнының соңғы құлдыраудан кейін өскені. ОПЕК плюс елдерінің мұнай өндірісін қысқарту туралы келісімге келмеуі және коронавирус пандемиясы мұнай бағасының күрт төмендеуіне себеп болды. Бұған қоса сарапшылар 2020 жылдың ортасында әлемдік қара алтын қоры ұлғайып, рекордтық деңгейге жетеді деген пікірде. Сұраныстың төмендеп жатқанын ескерсек, мұнайдың нормадан көп болуы нарыққа теріс әсер етеді. Доллар қымбаттағаннан кейін кейбір қазақстандық ақша айырбастау орындарында шетелдік валюта кейде мүлдем сатылмайтын болды. Ал Курс.кз сайтында валюта бағасының орны бос тұрады. Яғни айырбастау орындары долларды қабылдайды, бірақ сатпайды. Неліктен? Осыны білу үшін біз Қазақстанның айырбастау бөлімшелерінің қауымдастығына хабарластық. Олардың айтуынша, айырбастау орындарындағы шетелдік валютаның болуы не болмауы банктен алынған қаржы мөлшеріне байланысты. Шетелдік валютаны олар екінші деңгейлі банктерден сатып алады. Сондықтан касса да валюта жеткілікті болса, ол сатылуы тиіс. Клиент өзінің алданбағанын тексеру үшін валюта айырбастау орнының қызметкерінен басшының мөрімен қолы қойылған анықтаманы талап етуге құқылы. Анықтамада шетелдік валютаның жоқ екені жазылып, айырбастау орнының мекенжайы көрсетілуі тиіс. Бұл құжатпен Қазақстанның ұлттық банкіне барып ақпаратты салыстырасыз. Егер сіз ақша айырбастауға барған сәтте кассада шетелдік валютаның бар болғаны анықталса, шағым жазуға құқыңыз бар. Карантин кезінде Қазақстанның екі ірі қаласындағы сауда орындары 1,5 миллиард теңге төңірегінде шығынға батады. Бұл қаржының 400 миллион теңгеге жуығы қызметкерлердің еңбек ақысын төлеуге жұмсалады. Егер карантин мерзімі ұзартылса, сауда орталықтарына банктен қарыз алуға тура келеді. Бұл шығындарды жабудың жалғыз амалы, дейді орталық басшылары. Коронавирустың таралуы салдарынан көптеген кәсіпорындар шығынға батты. Дегенмен, карантин кезінде табысы артқандар да бар. Мысалы, соңғы уақытта тауар жеткізуші қызметіне сұраныс 3-4 есе артқан. Әсіресе Алматы мен Нұр-Сұлтанда тұрғындардың көбі азық-түлік пен өзге де тауарларды интернет дүкендер арқылы алады. Осыған байланысты кейбір тауар жеткізуші компаниялар қызметкерлерді көбейтіп, қосымша кол орталықтар ашуға кіріскен. Ал қазақстандықтар жиі тапсырыс беретін тауарлар тізімінде азық-түлік пен дәрі-дәрмектің үлесі басым. Люфтганса жоспарлаған әуе рейстерінің тек 5%-ын орындайды. Пандемия салдарынан неміс компаниясы әуе тасымалының басым бөлігін тоқтатуға мәжбүр. Рейстердің қысқаруынан 763 ұшақтың 700-і ұшпайтын болды. Ал алыс қашықтықтағы рейстер тек Франкфурт пен Цюрих қалаларына аптасына 3 рет орындалады. Компанияның басқарма төрағасы Карстен Шпор коронавирустың таралуы бүкіл әлем экономикасын төтенше жағдайға режиміне көшірді және оның қалай аяқталатыны белгісіз екенін айтты. Сондай-ақ ол қазір компанияға шетелдегі немістерді елге эвакуациялауға атсалысу маңызды екенін алға тартты. Бұдан бөлек, шектеу аяқталғанша концернің азаматтық авиалайнерлерін жүк тасымалына пайдалану мәселесі қаралып жатыр. Ал қазір нарықтағы баға айдары, бүгін өңірлердегі күріштің бағасын шолып өтеміз. Қостанайда 1 келі күріш 240 теңге. Петропавлда дәнді дақыл 300 теңге тұрады. Ал Ақтөбеде оның құны 280 теңгеден басталады. Еліміздің батысында күріштің құны 1 теңгеде. Ақтау мен Атырауда 300 теңге. Ал оралдықтар 1 келі күрішті 350 теңгеге алады. Шымкент дүкендерінде де баға осындай.
ал Елордада бір келі күріш 360 теңге. Соңғы ақпарат. Отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 448 теңге 50 тиын, евро 485 теңге 28 тиын, және рубль 5 теңге 61 тиын.